Армысыздар эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. 18-ші қазан рухани келісім күні. Биыл 25-ші мәрте аталып өтілетін датаның алғашқы шаралары облысымызда бастау алды. Гоголь атындағы облыстық кітапхана, кітапханаға латын әліпбиінде кітап сыйлатты акцияны бастаған болатын. Бүгін мекеменің әдебиет қоры латын графикасымен жазылған қазақ тіліндегі 4 кітаппен толықты. Шаһарымыздың оқушылары мен студенттері елбасының игі бастамасын қолдап отыр. Соның айғағы ретінде Қарағанды политехникалық колледжінің алаңында біз латын әліпбиін қолдаймыз атты флешмоб өтті. Жирма бес жыл бұрын, яғни 1992 жылы 18-ші қазан күні Алматыда бірінші бүкіл әлемдік рухани келісім конгресс өткен болатын. Бұл күні адамзат тарихында тұңғыш рет барлық дін мен қоғамдық діни ұйымдар өкілдері жиналып, діни көзқарас жайында өз ойларын білдірген еді. Сол кезден бастап елімізде бұл күн ұлттық мереке ретінде аталып өтеді. Атаулы күні Қарағанды облысының әкімі діни конфессия мен этномәдени ұйым өкілдерімен кездесу өткізді. Тәуелсіз зайырлы мемлекет болғалы еліміз саяси тұрақтылық пен ұлтаралық және конфессиялық келісімді жылдар бойы сақтап келеді. Сәтті реформалардың арқасында Қазақстанды бүкіл әлем экономикасы дамыған мемлекет ретінде мойындаған. Бұл жайында облыс әкімі Ерлан Қошановтың қатысуымен өткен жиын барысында айтылды. Аймақ басшысы бүгінгі таңда облысымызда 314 діни конфессиялар бар екенін атап өтті. Қазақстанда 18-ші қазан күні атап өтілетін рухани келісім күні мерекесінің 25 жылдығына арналған жиын барысында бірлік пен ынтымағы жарасқан еліміздің тыныштығын тілеп, сол жолда еңбек ету басты парыздардың бірі дейді Қарағанды облысының өкіл имамы. Өмірзақ Қажыбек қожаның сөзінше бүгінде жұма намазына 6000-ға жуық адам келеді екен. Олардың басым бөлігі жұмыссыз жастар дейді. Сол себепті де мешіт ішінде жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері осы әлеуметтік осал топтағы жандарға жұмыс табуға көмек көрсетсе дейді өкіл имам. Ал өз кезегінде аймақ басшысы бұл сұрақты қарастырып, назардан тыс қалдырмаймыз деді. Дәстүрлі исламның құндылықтарын дұрыс түсініп, дұрыс насихаттауымыз қажет деп ойлаймын. Ол бірінші кезекте сіздер жағынан болған кезде. Сондай-ақ жиын барысында бұдан да бөлек өзекті мәселелер көтерілді. Олардың бірі көкек аналардың балаларын тастап кету. Епископ Александр Валентиновичтің айтуынша, қай заман болмасын ана деген қадірлігім болған. Ол өз баласын қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсіру, бұл әрбір нәзік жандының аналық парызы дейді. Бүгінде қоғамда алаңдататын өзекті мәселелердің бірі ол балаларын тастап кететін аналар. Мейлі өткен заман болсын, әр ана өзінің парызын ұмытпау керек. Қалайша өзінің баласынан бас тартуға болады. Бұл мәселе бізді қатты алаңдатады. Рухани келісім күніне 12-ші қазаннан бастап түрлі форматтағы іс-шаралар ұйымдастырылып жатыр. Басты мақсат ұлтаралық келісімді нығайтып сақтау. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал достық үйінде облыстық қазақ тілі қоғамының ұйымдастыру мен рухани жаңғыру бағдарламасының латын әліпбиіне көшу мәселе пікір ұсыныс тақырыбына арналған жиын өтті. Айтып өтер болсақ, бұл отырыста жаңартылған латын әліпбиін екінші нұсқасы талқыланды. Жиынға жиналған Қарағанды мемлекеттік университетін және Қарағанды болашақ академиясының профессорлық оқытушылық құрамы, қоғамдағы белсенді тұлғалар, болашақ филологтар жаңа нұсқа бойынша өз ойларын ортаға салды. Алдыңғы графикада 25 әріп белгіленіп, қазақ тіліне тән 8 әріп диагрифтармен белгіленген. Ол нұсқа көпшіліктің біраз сынына ұшыраған, ал бұл жолғы нұсқада 32 әріп белгіленіп, кейбір әріптерге дәйекше қойылатын болды. Ғалымдардың пікірінше, бұл жоба алдыңғы алфавитке қарағанда қазақ тіліне ыңғайлы. Алайда әлі де жетілдіре түсу керек дейді тіл мамандары.
Бұл нұсқаның бірінші нұсқадан бір ерекшелігі, бұнда қазақтың төл дыбыстары, яғни әріптері апостроф дәйекше бойынша жасалынып отыр. Яғни осы кезге дейінгі айтылған ұсыныстар, пікірлердің бәрі бір дыбыс, бір таңба деген ұстанған болатын, соған негізделіп қазір халықтың талқылауына 32 әріптен тұратын екінші жаңа нұсқасын ұсынып отыр. Тіл мамандары жиналған дөңгелек үстелдер латын әліпбиінің ұсынылған кейінгі нұсқасы талқыланды. Латын әліпбиі түркі мемлекеттерін жақындастырады. Компьютерлік бағдарламаларды қолдануға және бағдарлама тілін өз әліпбиімізде оқуға да мүмкіндік туады. Жаңа әліпбиді ғалымдардың зерттеуімен талқылап, құнды пікірлерді қабылдау үшін отырыс ұйымдастырдық, дейді ұйымдастырушылар. Бұл жиынға студенттер де қатысып, өз ойларын ортаға салған болатын. Латын әрпі рухани жаңғыруымыздың ең алғашқы сәтті қадамы болды. Сол үшін елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дара жолымыз, ата бабамыздан келе жатқан дара жолды сақтап, рухани жаңғыру болашаққа бағдар латын әрпін қолдау бағдарламасын ұсынған болатын. Және бұл біздің студенттердің ойынша көбіне қолдап жатырмыз, себебі біздің осы болашаққа 2050 стратегиясы мысалы беріліп жатыр ғой. Сол жаңа экономикаға бағытталған саясатқа шығуға бізге үлкен жол ашады. Сол үшін латын әрпін қолдау негізгі мақсатымыз. Тіл ғалымдары латын әліпбиін жаппай талқылап, шоуға айналдырудың қажеті жоқтығын және тек сала мамандарының зерттеуімен жүйелі түрде талдап, тиімді жобаларды жүзеге асыру керектігін жеткізді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы Николай Васильевич Гоголь атындағы облыстық кітапхана қорына салтанатты түрде латын әліпбиінде жазылған кітаптар табысталды. Аталмыш шараға студенттермен қатар ұлағатты ұстаздар да қатысты. Биылғы оқу жылының басында кітапханаға латын әліпбиінде кітап сыйлатты акция ұйымдастырылған болатын. Акция аясында мәдениет ордасы қазақ тіліндегі латын графикасымен жазылған 4 кітаппен толықты. Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының қорына түскен латын әліпбиіндегі кітаптар 1929-1940 жылдары басылып шыққан. Мұнда бұрын соңды латын қарпіндегі оқулықтар болмаған екен. Себебі кітапхана 30-шы жылдары құрылып, кітаптардың басым бөлігі орыс тілінде берілген. Қазіргі жаңа технологиялардың заманында біз де өзге елдерден қалыспай, керісінше жаңашылдықтарды бойымызға сіңіріп алға ұмтылуымыз қажет. Бүгінде жаңашылдықты латын әліпбиімен байланыстырам. Ал біздің кітапханамызға мұндай құндылықтардың келіп түсіп жатқандығы бізді қуантады. Ендігі келушілеріміз үшін бұл кітаптар өңделгеннен кейін қолданысқа беріледі. Бүгінгі жиында кітапхана қорына Ошақбай Суханберлин өзінің кітаптар жинағынан латын қарпіндегі 3 кітапты сыйға тартты. Үйде шаң басып жатқанша кітапханада жастарға пайда тигізіп, қолданысқа бергенді жөн санады. Қария өмір бойы ұстаз қызметін атқарған. Бұл кітаптар онда 40-шы жылдары пайда болған екен. Содан бері осы кітаптарды бірнеше қайтара оқысам, шабыт алам, дейді зейнеткер. Жарық ауданды екі әрі мектепте оқып жүрген мектепте латын әрпімен жазылған кітаптардың қоры болатын. Сосын аудандық кітапханада латын әрпімен жазылған кітаптардың қоры. Сол 50-шы жылдардың басында үкіметті қаулысы олардың бәрін түгел есептен шығарыңдар, өртеңдер, қазір кириллицамен оқытсын деген заң шығып, содан біздің көзімізді жауып тастады, біздің біреуімізді. Сол кітаптардың бәрін далаға шығарып тастаған екен. Мен соның үстіне түстім де, сонда менімен қатарлас жолдастарым бар, замандастарым. Сол кітаптардың қолға түйін алдық, қалғандарын бізді анау макулатураға осырға лақтырыңдар деп. Ошақбай Суханберлиұлы латын әліпбиіне көшу өте маңызды екендігін айтады. Себебі ол жазуды осы латын қарпінен үйренген екен. Сондықтан да бұл әліпби жақын, дейді 81 жастағы ата. Дегенмен латын әліпбиіне көшуді толығымен қолдаған зейнеттегі ұстаздың ұсынылған екі нұсқаға айтар шағымы да болды. Әлі де болса қарап жетілдіріп өңдеу керек, дейді Ошақбай. Мысалы, менің фамилиям Суханберлин Ошақбай. Суханберлин дегенде Х деген орысшада икс тұр. Ал енді ағылшынша жазылған екі әріппен жазылады, К, H пен. Енді латын әрпіне көшетін болса, ол бір ақ әріппен жазылады. Не анау Қ кәдулігі Қ, не болмаса анау араб тілінен ауысып келген H деген әріп бар. Сол екеуінің біреуі жазылуы керек. Біз сол екеуінің біреуі тоқталса деген ұсынсаңыз, бұны қостайтын заттар. Сосын Ч деген Чапаев деп біз залға кирилсамен келетін Ч деген сөздерді ауыстыруды сұрадық. Бұл да біздің тілімізге кішкене қиындау, қаттылау шығатын. Салтанатты рәсімде зейнеткерге алғыс хат пен қаздауысты Қазбек биге арналған кітап табыс етілді. Ал Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының қорын толықтырған оқулықтар өңделіп, артынша келушілерге қолданысқа беріледі, дейді кітапхана әкімшілігі. Айжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шайын, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымыздың оқушылары мен студенттері елбасының игі бастамасын қолдап отыр. Сон айғағы ретінде Қарағанды политехникалық колледжін аланда «Біз латын әліппен қолдаймыз» атты флешмоб өтті. Қарағанды қаласының әкімдігі мен Қызылай қоғамы бірлесіп ұйымдастырылған шараға 60-қа жуық студент қатысты. Переход на латиницу – наша общая задача. Аталмыш флешмобты ұйымдастырудың мақсаты латын әліпбиінің біздің тілімізге мүлдем жат еместігін және жастардың да бұл үрдісті қолдайтынын, болашаққа тәжірибеде жүзеге асыратынына деген сенім. Ана тіліміз қандай шырайлы, жұп-жұмыр болса, жазуымызда сондай әдемі біркелкі болу керек. Сол себепті де бүгінгі таңда латын әліпбиі көпшіліктің қолдауына ие болуда. Қарағанды политехникалық колледжінің студенті екі тілде флешмоб ұйымдастырды. Шара барысында «Біз Қазақстан халқының бірлігі үшін» деген ұранмен жастар бір ауыздан латын әліпбиін қолдайтындарын жеткізді. Әрине, қазіргі уақытта тез арада бұл латын тілін енгізу кішкене қиындықтар туғызады деп өзім ойлаймын. Енді өзге де елдерінде осы латын тілді болып жатқандықтан қиын болмау үшін, оқуға да ары қарай даму үшін мен қолдаймын әрине. Сондықтан енді уақыт керек деп ойлаймын дайындалуға енгізуге. Елімізде биыл 25-ші мәрте рухани келісім күні аталып өтуде. Бұл күні татулық пен бірлікті насихаттап, жастардың діни білімдерін жетілдіруге бағытталған түрлі шаралар ұйымдастырылады. Бүгінде атаулы күннің бастамасы ретінде нөмірі 4-ші қалалық емханада ақ халатты абзалы жандар арасында діни экстремистік, террористік әрекеттерге қарсы тұруға бағытталған түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Жалпы экстремизм деген не, бұл әрекеттер несімен қорқынышты? Осы сұрақтарға дәрігерлермен өткен кездесу барысында дін өкілдері жауап берді. Себебі бүгінгі таңда қоғамдаландататын өзекті мәселелердің бірі бұл дінді қате түсіну дейді Қаршыға Байбекұлы. Сондай ақ қате ағымдарда жүргендер екпелерге қарсы шығып әлеуметтік желіні шулатқан да болатын. Міне дәл осы әрекеттердің бұрыстығын түсіндірген дінтанушы өзге ағымдағылармен күресу жолдарын да айтты. Мысалы біз қазір айтамыз, салафит деп айтамыз, вахабит деп айтамыз, солар басқа ағымдар, олар кәдімгідей былайша айтқанда бескомпромиссный деп айтамыз ба, осындай тұрып алады да жаңағыдай баламды орамал таққызамын немесе еккізбеймін деген директордың мектебіне келіп ол жерде жанжал шығарып мынадай жерде бермейді деген сияқты да жаңағыдай. Енді бұл арада осындайлар кесірлі тиіп жатыр. Енді адамның бір психологиясы қызық. Мысалы бір адамдары бар, екі жоғары білімі болуы мүмкін, өмірлік тәжірибесі болуы мүмкін, бірақ аналарға сенеді. Біреулер болады, енді жай адам сияқты да, бірақ ол ақылға салады. Құранда адам баласы ақылға салып дейді. Құранда айтады, ақыл бізді ақиқатқа бұрады. Номер 4-ші емхана қызметкерлерімен өткен кездесу барысында Сириядағы жағдайды баяндайтын ИГИЛ ағымының әрекеттері көрсетілген бейнематериал ұсынылды. Бұл видео қатысушылардың ешқайсын бейжай қалдырмаған сыңайлы. Новое детище ЦРУ вместо изжившей себя Аль-Каиды. В мире 1,5 миллиарда мусульман, и только 10% из них сочувствует собакам ада из ИГИЛ. Аталмыш шара дәстүрлі түрде жиымдастырылатын көрінеді. Ақалатылар мұндай жиындардың қазіргі қоғамға қажеттілігі зор дейді. Себебі дәрігерлер тек қана ғаламтор желісі арқылы емес, шынайы өмірде де екпек күзуден қашып, мұны жат деп түсінетін жағдайлармен ұшырасып жататынын айтады. Осында кездесуде көп тақырыптар қозғалады. Экстремизм де, терроризм де сол бойынша кейбір жаңағы прививка дейді соған қарсы болатын ата-аналар болады. Өйткені оны ойлаймыз жаңағы балаларына өздеріне қарсылық деген болмау керек. Прививка деген ол мировой стандарт дейді өзі. Ауруға қарсы жаңағы вакцина дейді. Ауруды жеңіліп переносить ету үшін. Сонда кейбір нелер ата-аналар ондай түсінбейді. Сосын ондай жаңағы қарсы болып жатады жаңа прививкаларға. Енді ондай деген болмау керек. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай шаралар бірлігі жарасқан татулық пен мейірімге толы елімізді тыныштықта сақтап қалу үшін жиі өткізіліп тұрады екен. Болашақта емхана келушілер арасында да өткізу жоспарда бар екенін айтып кетті. Айжан Ералықызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Сарыға хоккей клубы Қарағандарина мұз айдынында қазанның 12-сінде татарстандық әріптестерімен кездесу өткізді. Қарағандылық хоккейшілер азғана есеп айырмасымен Альметьевск Нефтяник командасын есе жіберді. Сарыарқа командасы өз айдынында бітіспес мықты қарсыласы Альметьевскінің Нефтяник клубының ойыншыларымен кездесті. Кездесу өте тартысты өтті. Екі команда да кезекпен шабуылдап, шайбада екі қақпаның ортасында зыр жүгірді. Алғашқы шайбаны қарағандылық Илья Антонов салып есеп ашты. Үзілістен соң қонақтардың белсенділігі арта түсті. Ойынның ортасында Нефтяник командасы жерлестерімізді тықсырып, адамын аштырмады. Есеп 2-1. Екінші кезеңде татарстандық ойыншылардың пайдасына шешілді. Үшінші кезеңде Сарыарқа командасы шабуылды үдетті. Жерлесіміз Александр Борисевич есепті 2-2 жеткізді. Алайда Нефтяник ойыншылары үшінші шайбан соғып, тағы да алға озып кетті. Ойынның аяқталуына 4 минут қалғанда қарағандылық Константин Соколов қарсыластыр қақпасына гол салып, 3-3 есебімен есепті қайта теңестірді. Екі жақ ойынды тең аяқтаған соң овертаймда ойнауға көшті. Алайда екі команда бір-біріне дес бермеді. Содан кейін буллиттар кезеңіне көшті. Соңғы тартысты ойында 4-3 есебімен Нефтяниктердің пайдасына шешілді. Бұл ойын барысын айтсам, біз қарсыластарымыздың осал тұстарын пайдаланбай қақпамызға шайба жіберіп алдық. Бұл жағынан Нефтяник бізде мықты болды. Осы ойында олар ойынға жақсы дайындалып келгенін көрсетті. Біздің жігіттерді нашар ойнады деп жазғыруға болмайды. Біз екі рет есепті теңестірдік. Әрине есеп 3-3 болып тұрғанда екі сәтті тұсты пайдалана алмадық. Дегенмен біздің жақтағы жанкүйерлерге рахмет айтамын. Ал қарсыластарымызды жеңісімен құттықтаймын. Енді қазанның 14-інде Сарыарқа клубының ойыншылары Ижевскілік Ижталю командасымен Қарағандыда кездеседі. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертең, яғни 14-ші қазан күні күзгі жиын терінен кейінгі алғашқы ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Мұнда ет сүт өнімдерін төмен бағамен саудаланатын болады. Биылғы жылғы жәрмеңкелерде 2000 тонна азық-түлік өнімдері нарықтық бағадан әлдеқайда төмен құнымен көпшілікке жеткізіледі деп жоспарлануда. Алғашқы жәрмеңке осы сенбі күні Олимпийский көшесінде өтеді. Қала тұрғындары үшін ауыл шаруашылық жәрмеңкесі қысқы уақытта сапалы азық-түлік өнімдерінің қорын жинау үшін өте жақсы мүмкіндік туғызады. Жәрмеңкеде 2000 тонна ауыл шаруашылық өнімі саудаланады деп жоспарланып отыр. Мұнда сүт, ет, көкөністер мен балық өнімдерін төмен бағада сатып ала аласыз. Өнімдердің басым бөлігі Абай, Ақтоғай, Бұқар жырау, Жанарқа мен Азакаровка аудандарынан әкелінеді. Қаламызда 14-ші қазаннан 11-ші қарашаға дейін сенбі күндері ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесінің есігі ашық болады. Ал қараша айында облысымыздың Нары ауданында ауыл береке жәрмеңкесі өткізілмек. Жәрмеңкеде 200 тоннадан астам ет, 700 тоннаға жуық жұмыртқа, 300 тонна көкөніс пен 1000 тоннадан астам картоп саудаланады деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар жәрмеңкеге келушілер үшін 400 тонна бауырсақ пен 400 литр қымыз да ұсынылатын болады. Қалтаның қамын ойлайтын тұрғындар үшін жәрмеңкеге барып сауда жасаған өте тиімді болмақ. Себебі мұндағы баға нарықтық құннан салыстырғанда төмен болады. Сондай-ақ ертең Октябрь ауданының прокуратурасы сағат 10:00-де Қарағанды теміржол колледжінің ғимаратында әлеуметтік мәселелер бойынша Октябрь ауданы мен Сұрыптау елді мекенінің тұрғындарымен кездесу өткізетін болады. Кездесуде тұрғындар әлеуметтік қолдау шаралары, құжаттама, тұрғын үй коммуналдық мәселелер туралы сұрақтарын қойып, толыққанды жауап алады. Жиынға құқық қорғау және мемлекеттік органдар өкілдері де қатысады деп жоспарлануда. Толық мекенжай Локомотивная көшесі 122А. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.